Ауыл аманаты бағдарламасы бастау алғалы ауыл экономикасы серпіле түсті. Жүздеген ауылдағы мыңдаған тұрғын жеңілдетілген несие алып, ата кәсіп төрт түлік түлетуді бизнеске айналдырды. Дәл осы бағытта жеңілдетілген несие алып, шаруа қожалығының шырайын келтіріп отырғандары жетерлікті. Соның бірі Қаракемер ауылындағы еңбек адамы мен Жомарт Есқара тілдесіп қайтты. Амангелді Садықов Қаракемер ауылының тұрғыны 3 жыл бұрын мемлекеттен жеңілдетілген несие алып 7 миллион теңгеге ауласынан қоражай тұрғызған. Қазір онда қой тұқымын бордақылап, алыс жақын елді мекендерді ет өнімімен қамтамасыз етіп отыр. Осылайша отбасы мүшелерімен бірге шағын кәсіппен айналысуда. Бұл шаруа қожалықта дәл қазір 300-ге жуық шопан ата тұқымы бар. Күнделікті бұндағы бордақы жануарлар жарты тоннаға жуық жем жейді. Ал кәсіпкердің сөзінше, қойлардың күтіміне бір адам жеткілікті. Ертең жеттен кіргенін ішін бірінші нан тазалайсың. Ішін. Одан кейін кебек саласың. 15 минут демалып болғаннан кейін бидай саласың. Аха. Одан кейін суғарасың, сосын каждый қораны тазалайсың. 5-6 айға қанша азық кетеді малға? 70 тонна бидай кетеді, 30 тонна кебек кетеді, 3000 преш жоңышқа кетеді. Қаракемер ауылдық округіндегі 3 елді мекенде 3000-нан астам халық бар. Ауыл әкімінің сөзінше ауылдағы ағайынның басым бөлігі дәл осы мал шаруашылығымен айналысады. Шаруа қожалық бізде 110 шаруа қожалық бар Қаракемер округінде. Соның 70-і егін шаруашылығы, қалғаны мал шаруашылығымен айналысады. Енді 2023 жылы ауыл аманаты бойынша 168 адамға несие берілді. Жеңілдетілген 20%-ден. Қазіргі таңда көбі мал шаруашылығымен, егін шаруашылығымен жұмыс істеп отыр. Әу баста жамбылдық тұрғындардың тұрмыстық табысын жақсарту атауымен бастау алған жоба бүгінде осылайша тиімді нәтиже беруде. Жыл өткен сайын әулетада өз кәсібін дөңгелетіп, нәсібін тапқан азаматтар саны көбейіп жатыр. Жомарт Есқара, Руслан Сандыбаев, Айқын Ақпарат, Жамбыл ауданынан.